Достар, бүгінгі съемкамыз біздің производственный помещениеге әкеп оборудованиямызды құрып, пусконаладка жасап жатырмыз. Бұл станоктардан қандай заттарды шығаруға болады деген сұраққа мен айтарым, ең бірінші актуальный тема бұл автозапчасти, моделін сызып, тура соның копиясын шығара аламыз. Самый актуальный темалардың бірі бұл сантехника және де электротоварларды шығара аламыз. Қазір бұл станоктар өте инновационный. Бұл станоктарды управлять ету үшін определенный білім керек. Бұны біз Қытайда 3 ай оқып келдік, специальный мамандарынан, заводтан. Автозапчасть болмаса басқа да металдан жасалатын запчастилерді біз осы станоктарды қолдана отырып, Қазақстанда өзіміз өндіріс ашып жатырмыз.